теңдеулер жүйесін шешіңіз. Бірінші теңдеу түбір астында x азайтылған түбір астында y тең 9-ға. Екінші теңдеу төртінші түбір астында x азайтылған төртінші түбір астында y тең 1-ге. Бұндай теңдеуді бірінші төртінші түбір астында x-ті өрнектеп алайық. Төртінші түбір астында x-ті a деп алсақ, енді тең екі жағында квадраттайтын болсақ, түбір астында x тең болады a квадратқа. Y-ті де солай. Төртінші түбір астында y тең b деп алсақ, квадраттаған кезде түбір астында y тең b квадратқа. Енді осыларды теңдеуде орнына қоятын болсақ, бірінші теңдеуде a квадрат минус b квадрат тең 9-ға, екінші теңдеу a минус b тең 1-ге болады. Осы теңдеуді шешу үшін бірінші теңдеуді жіктейміз. Екі квадраттың айырмасы екі жақ жаға бөлінеді. A минус B, A плюс B болып. Тең 9-ға. Енді A минус B-ның орнына 1-ді қоямыз. 1, A плюс B, тең 9-ға. Сонда A плюс B 9-ға тең, A минус B 1-ге тең. Енді қосу амалын қолданамыз. Мен A-ны қоссақ 2A, B мен минус B қысқарып кетеді 10. Сонда A тең 5-ке, ал B тең 4-ке. Енді X пен Y-ті табу үшін басында өрнектеген 4-ші түбір астында X тең A-ға, 4-ші түбір астында X тең 5-ке. Енді X табу үшін екі жағында 4-ші дәрежесін алсақ, X және 5-тің 4-ші дәрежесі 625. Y-ті табу үшін 4-ші түбір астында Y тең 4-ке, екі жағында 4-ші дәрежеге көтеретін болсақ, Y тең 4-тің 4 дәрежесі 256. Сонда теңдеудің шешімі A нұсқасы болады.